баяндап отыр, яғни біз барлық жұмыстарымызды интернет желісі арқылы немесе каналдар арқылы көрсете білеміз. Яғни осы каналдар арқылы менің жұмыстарымды, видеоларымды, фотоматериалдарды көрулеріңізге болады. Келесі. Авторлық бағдарламаның негізгі атауы ерекше білімді қажетті балалардың танымдық іс-әрекетін қалыптастыру бағдарламасы болып табылады. Бұл авторлық бағдарламаның алған себебін айта кететін болсам, 2017 жылы мемлекеттік сараптамадан мен Орал қаласындағы сөйлеуі мен естуі бұзылған мектеп-интернат кешенінде сараптамадан өткен болатын. Сол кезде осы тақырыпта дипломдық жұмысын жазған болатын. Қазіргі таңда сол дипломдық жұмысты өзгертіп, жаңашыл тәсілдерді қосып, авторлық бағдарлама құрған болатын. Келесі, авторлық жұмысының мақсатына келетін болса, жалпы балаларды тұлғалық деңгейде дамыту үшін көптеген факторларды ескере отырып, мүмкіндігінше қабілеттерін егжей-тегейлі ашып, олардың танымдық іс-әрекеттерін